абай облысына алдағы 5 жылда бір триллион теңге инвестиция тартылады бұл туралы бүгін үкімет отырысында айтылды Таукен кен бағытындағы сегіз агроөнеркәсіп кешенін дамыту бойынша 13 жоба іске асырылады туризмді дамыту үшін ойын орталығы мен қонақ үйлер бой көтереді туризм бойынша алты сан, сондай ақ жол салу құрғақ порт пен логистикалық парк құру жалпы инфрақұрылымдық тоғыз жоба жүзеге асырылады білім беру саласында да ескерілген саманнан салынған ғимараттар жойылып алты шағын мектеп салынады денсаулық сақтау саласы бойынша екі мың жиырма сегізінші жылға дейін жеті медициналық нысанның құрылысы жоспарланып отыр мәдениет және спорт саласында сегіз мәдениет нысанның бір жүзу бассейн және бес спорт модульінің құрылысын салу кешені жоспарға еніп отыр үкімет отырысында су тасқында су тасқынының алдын алу тосын жағдайларға дайындық шаралары қаралды құтқарушылардың бағалауынша 255 елді мекенді су басу мүмкін ол жерлерде 700 мыңға жуық адам тұрады оған қоса 482 автомобиль 600-ден астам теміржол учаскесіне су жайылу мүмкін ауа райы күрт жылынып кетсе су басу қаупі тіпті күшейе түседі ал өңірлер табиғат апатының алдын алуға әлі толық дайын емес қажетті шаралар ұзақ уақыт бойы қабылданбай келеді дейді тиісті ведомства өкілдері қазірдің өзінде ақтөбе және алматы облыстарындағы елді мекендердің көшелерін су басып жатқан туралы фактілер бар құтқарушылар ол бойынша тиісті шаралар атқарды ал бұлтыр су басқанына қарамастан ақмола батыс қазақстан облыстарында өзен арнасын тазалау жұмыстары толық атқарылмаған мұндай мәселе астана алматы атырау облысында да кездеседі